Уәлиханов ауданының жастары өз кәсібін бастап, бизнестің қырсырын меңгеруді қолға алған. Әсіресе мемлекет тарапынан берілетін мүмкіндіктерді барынша пайдалануға тырысып бағуда. Қазірдің өзінде 18 бен 29 жас аралығындағы 50 қыз жігіт жас кәсіпкер санатында жалпы аудан жастары бос уақыттарын тиімді пайдалануға тырысып, жан-жақты дамуға көңіл бөледі. Бұл орайда өскелең ұрпақтың әр бастамасын аудан әкімі Қайрат Пішембаев қолдап отыр. Айдос Сатулғанов, Уәлиханов ауданындағы жас кәсіпкерлердің бірі. Студент бола тұра өз кәсібін бастап, оны әрі қарай дамыта түсуде. Мәселен, өткен жылы індетке байланысты студенттердің барлық үйлерінде қашықтан оқыған кезде Айдос тиімді пайдаланып, бизнес бастау арқылы оқып, грант ұтып алыпты. Алдымен көлігіне тіркеме сатып алған, енді кеспе тас шығару цехын ашпақшы. Біздің аудан Ресеймен шекаралас болғандықтан сырттан қонақ көп келеді. Олар бірден ауданымыздың абаттандырылуына мән береді. Сондықтан мен ойлана келе туған жерме де өзіме де тиімді жобаны ойластырдым. Мен 5 миллион теңгеге дейін грантқа өтініш бердім. Бизнес жоспарды қорғау барысында әкімдіктегі мамандар жөн сілтеп, кеңестерін айтып қолдап отырды. Маған 4 миллион 800 мың теңге грант берді. Жастармен арнайы кездесу ұйымдастырған аудан әкімі Қайрат Пішембаев жас бизнесменнің идеясын қолдап отыр. Жарқын болашаққа нық сеніммен қарайтын, заман талабына сай әрекет ететін қыз-жігіттердің жолын кеспей жөн сілтегені дұрыс дейді. Жаз жақындап қалды, қажетті материалдарды дайындап қою керек. Әрине аудан орталығының ауылды абаттандырып көркейткен жөн. Кеспе тастар еуро қоршаулары сұранысқа ие, тапсырыс болады, инфрақұрылымды дамытқан жөн. Бастамаң жақсы. Аудан басшысымен болған кездесуде жастар өз ойлары мен жоспарларымен бөлісті. Мысалы, Қызыл Оба қорымында жүргізілетін археологиялық қазбаларға қатысу, еріктілердің жұмысын одан әрі жандандыра түсу. Қалай болғанда да бос уақытты тиімді пайдалану. Ал бұл орайда жергілікті билік өкілдері әрдайым қолдау көрсетіп отыруға ниетті екендіктерін жеткізді. Гүлнар Сайлауқызы, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.